Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Арыскүл Айткарымқызы, сурд аудармашы Жандос Әділов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Қала әкімі Ермак Сәлімов пәтер кілттерін табыс етті. Су тасқынынан үйлері апатты деп танылған тұрғындар жаңа баспанаға ие болды. 23 маусым қазақстандық полиция мен мемлекеттік қызметкерлер күні осыған орай Семейде салтанатты шаралар өтті. Қолдан жасалған квадроцикл семейлік қарапайым көлік жөндеуші бір жылдың ішінде заманауи техника құрастырып шыққан. Осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Бүгін қала әкімі Ермак Сәлімов екі отбасына пәтер кілттерін табыс етті. Семейдегі су тасқынынан үйлері апатты деп танылған тұрғындар жаңа баспанаға ие болды. Айта кетсек, бүгінде қайта қалыпқа келтіруге болатын үйлерде жөнді жұмыстары басталып кеткен. Бүгін Жұмаділовтер мен Зайкеновтар отбасында үлкен қуаныш. Олар бұл күнді екі ай күткен. Су тасқыннан кейін үйлері апатты жағдайда тұруға жарамсыз деп танылған. Аз ғана уақыт ішінде оларға мемлекет есебінен баспана сатып алынды. Қала әкімінің атап өткендей, зардап шеккендерге бірнеше нұсқа ұсынылған. Олар өздеріне ұнағанын таңдаған. Айта кетерлігі, баспананың ауданы олардың бұрынғы үйлерімен сәйкес келеді. Из этих девяти домов үйлер апатты деп танылған 9 адамның 8-ні үй мен пәтер сатып алынды. Олардың екеуіне куә болып тұрсыздар. Қалғандары да баспаналы болады. Мұнда көптеген сұрақтар талқыланды. Зардап шеккендер баспаналарды өздері таңдады. Зайкеновтар отбасында 3 бала бар. Олар тез арада 3 бөлмелі пәтер аламыз деп ойламаған. Отбасы енді Сейіт пен Сандуғаш Жұмаділовтермен көріштірмақ. Зейнеткерлер де бүгін баспаналы болды. Үй ұнады. Үй ұнады. 45 квадрат метр. Соған байланысты бағасына байланысты сатып беріп отыр. Оған өте ризамыз. Айта кетсек, бүгінде қайта қалпына келтіруге болатын үйлерді жөндеу жұмыстары басталған. Жиһаз бен тұрмыстық техниканың өтемақысы туралы мәселе де шешімін тапқан. Қазір мүлікті бағалау бойынша арнайы комиссия жұмыс істеуде. Таяуда нақты шығын мөлшері нақтыланатын болады. Арыскүл Мадбасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. 23 маусым елімізде мемлекеттік қызметкерлер күні аталып өтіледі. Осыған орай қалалық әкімшілікте мемлекеттік саладағы үздік қызметкерлер қала әкімінің құрмет грамоталар және алғыс хаттарымен марапатталды. Құттықтау барысында қала әкімі Ермак Сәлімов, премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Мәміннің таяуда қаламызға жасаған сапары барысында Семей туралы жақсы пікірде екенін жеткізді. Ол өз сөзінде Семей қаласының жақсы жаққа қарай өзгергендігін атап өткен. Шара барысында еңбек жолдарын жаңа бастаған мемлекеттік қызметкерлер салтанатты түрде ант қабылдады. Бүгінгі еңбектеріңіз, сіздердің көрсеткіштеріңіз, яғни серпін бар. Біріншіден ол кәсіби мамандар жұмыс істейді деген сөз. Мен облысымыздағы көптеген өңірлерде болдым, салыстырамын, қараймын. Және ең үздік мемлекеттік қызметкерлер Семейде деп айта аламын. Қазақстан халқы алдында өзімнің биік жауапкершілігімді сезіне отырып, елдің конституциясы мен заңнамасын сақтауға, халқыма адал да біліктілікпен қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Қаламызда мемлекет және қоғам қайраткері Аманолла Рамазановқа мемориалдық тақта орнатылды. Бүгін қоғам қайраткері 1980-83 жылдар тұрған үйдің іргесінен мемориалдық тақта ашылды. Салтанатты жиынға қала әкімі Ермак Сәлімов, зиялы қауым өкілдері мен туыстары жиналды. Еліне адал қызмет етіп, ел дамуына сүбелі үлес қосқан абзал азаматтарға құрмет көрсету бүгінгі ұрпақтың парызы. Екі шара соның дәлелі дейді жиналғандар. Аманолла Рамазанов 1928 жылы Павлодар облысында дүниеге келген. Алматы ауыл шаруашылық институтын бітірген. Шымкент облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы әр жылдары ауыл шаруашылық саласында түрлі қызметтер атқарған. Қазақ СССР жоғары кеңесінің депутаты, ауыл шаруашылық министрінің бірінші орынбасары болған. Еңбегі бағаланып, 2 мәрте Ленин, 4 мәрте еңбек қызыл ту, құрмет белгісі ордендерімен марапатталған. Қоғам қайраткерінің 90 жылдығына орай ұйымдастырылған шара барысында көпшілік Аманолла Рамазановты құрметпен еске алды. Ардақты ағайын, құрметті қадірлі жерлестер, мінекей бүгін барлығымыз еске алып жиналып отырмыз. Аманолла ағаның адал еңбектің арқасында Аманолла ағамыз халықтың алған асыл азамат еді. Енді
Бүгін артта қалған ұрпақтарына тек қана тілейтініміз, жақсылық ешқашан жаманда көрмеміз, осындай жақсылықта кездесе береміз. Еліміз аман, жүртіміз тыныш, сүйіпті әсеме қаламыз, гүлдене берсін. Ел осыны есінде бар екен, осындай азамат болған екен, іскер мен, адамгершілік мен, халқың есінде бар екен. Елге халыққа рахмет айтайын деп отырмын, әкемді ұмытпай, еске алып, осындай шара өткізіп. Бүгін қалалық ішкі істер басқармасында Қазақстан полициясының құрылғанына 26 жыл толуына орай салтанатты жиын өтті. 2007 жылы мемлекет басшысының жарлығымен 23 маусым Қазақстан полициясының күні болып бекітілген. Мерекелік шараға жиналған жеке құрамды құттықтаған қалалық ішкі істер басқармасының басшысы Дулат Қазақбаев қазақстандық полицияның тарихы ішкі істер органдары туралы заңға қол қойылған сәттен басталғандығына тоқталды. Бұл еліміздің құқық қорғау органдарының мақсаттары мен міндеттерін айқындайтын, әлеуметтік кепілдік пен қызметкерлердің құқықтарын қорғайтын алғашқы құжат болып, деді ол. Өз кезегінде қала әкімі Ермак Сәлімов тәртіп сақшыларын кәсіби мерекелерімен құттықтап, құрмет грамоталары мен алғыс хаттар тапсырды. Сондай-ақ құқық қорғау қызметкерлері қалалық мәслихат атынан да құрмет грамоталары мен алғыс хаттарға ие болды. Қызметтеріне адалдық танытқан 28 полиция қызметкері ішкі істер органдарындағы мінсіз қызмет үшін медальдарымен марапатталды. Салтанатты шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Хабарымыз жалғастырамыз. 55-те 11 әскери бөлімі Шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімдері арасында үздік деп танылды. Бөлімнің жұмысы түзеу мекемелерін күзету мен түнгі уақытта қала көшелеріндегі қоғамдық тәртіпті бақылап, қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған. Бүгінде олар қаламыздың әр ауданында өздеріне жүктелген міндеттерді атқаруда. Әскери қызметтің қыр-сыры жайында толығырақ келесі бейнематериалда. Кешкілік уақытта қала көшелерінде үш адамнан жүретін жас сарбаздарды жиі кездестіруге болады. Олар қаламыздағы 55-те 11 әскери бөлімінде отан алдындағы борыштарын өтеп жүрген жауынгерлер мен келісім шарт бойынша қызмет жасап жүрген әскери қызметкерлер. Басты мақсаттары қала қауіпсіздігін қамтамасыз етіп қоғамдық тәртіпті бақылау. Әскери қызметкерлер қаламыздағы әр ауданда халық көп жүретін кешкі сағат 5-тен бастап түнгі 12-ге дейін кезекшілік етеді. Граждане, азаматтар қаламыздың көшелерінде өздерін қорғайтын адамдардың бар екенін сезінгендіктен сенімді түрде алаңсыз жүре алады. Күзетке шықпас бұрын сарбаздар міндетті түрде дайындықтан өтеді. Тәжірибелі әскери қызметкерлер тұрғындарға алғашқы медициналық көмек көрсету мен қылмыскерлерді залалсыздандырып, қолдарына кісен салу сынды әдістерді көрсетеді. Сондай-ақ киімдері мен жабдықтарды тексереді. Оған кісен, рация, резеңке таяқ, тоқпен есеңгіреткіш құрал, қалташан мен ысқырық жатады. Айта кетерлігі, сарбаздардың әскери киімдері де жаңартылған болатын. Тиісті дайындықтан кейін сапқа тұрып, қысқаша нұсқау алып, күзетке шығу бұйрығымен танысады. Семей қаласы бойынша қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, құқықтық тәртіпті күзету бойынша жауынгерлік қызметке кірісуді бұйырамын. Мақсат: күзет бағытында қылмысты болдырмау, қызмет барысында заңдылықты сақтап, азаматтармен сыпайы сөйлесу. Күзет барысында сарбаздар өз бағыттарындағы құқық бұзушылық пен қоғамдық тәртіпті бұзған азаматтарды, ішкі істер органы қызметкерлерінен алған тұспалдау бойынша деректерге сай келетін азаматтарды ұстауға құқылы. Дегенмен қала тыныш, қалалықтардың басым көпшілігі заңға бағынады, дейді күзеттегі сарбаздар. Семей қаласының қауіпсіздігін қамтамасыз етуге тырысамыз. Көшеде адамдар бізді көрген кезде өзінің қауіпсіз екенін сезіну үшін өзіме қызмет еткенімді. Айта кетерлігі, 55-те 11 әскери бөлімнің сарбаздары қала көшелерімен қатар түзеу мекемелерінде күзетеді. Командирлердің айтуынша, ұлттық ұлан қатарына денсаулығы мықты, спортпен белсенді түрде айналысатын жастар алынады. Өйткені олар қоғамдық тәртіппен қатар қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Бақытгүл Қазе, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Семейде Ұлы дала астанасы атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған еліміздің жоғары оқу орындары мен колледждерінен 160 жетекші ғалым мен жас зерттеушілер қатысты. Ауқымды шараға сондай-ақ мемлекеттік органдар мен атқарушы билік өкілдері де атсалысты. 20 жылда Астана айтарлықтай дамыды. Заманауи шаһар қазақстандықтар үшін арман қалаға айналды. Конференцияға қатысушылар баяндамаларында Астананы құру идеясы мен қажетті барлық инфрақұрылымдарды
құрылысын салуда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі зор екенін атап өтті. Ғалымдар сондай-ақ Астана тәуелсіздіктің басты белгісі, ұлттық рухани жаңғыруының орталығы және ел дамуының қозғаушысы екенін айтты. Конференцияда пленарлық отырыстан өзге қатысушылар назарына Астананың 20 жылдығына арналған кітап көрмесі ұсынылды. Шетелдерден Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген үлкен ғалымдарымыз келіп, өздерінің баяндамаларын оқып, Астанамыздың 20 жылдығына арналған үлкен іс-шараларды айтып, бұл жерде пікір таластырып, бөлісіп, талдау жасап жатырмыз. Өзгеде жаңалықтар, қолдан жасалған квадроцикл. Семейлік қарапайым көлік жөндеуші бір жылдың ішінде заманауи техника құрастырып шыққан. Оған балаларының өтініші себеп болған көрінеді. Жерлесіміз болашақта өзге де көлік түрлерін жасауды жоспарлап отыр. Семейлік Ерғазы Сқақов мамандығы бойынша сурет пәнінің мұғалімі. Алайда ол бүгінде көлік жөндеумен айналысады. Алты баланың әкесі осыдан бір жыл бұрын мынадай көлік жасап шығарған. Солдар осындай квадроциклды қолдан жасауға болады екен, әке осыны жасап көрсек қайтет, көрсеңіз қайтет, қолыңыздан келема деген кішкене намысқа тарсып жаңағыдай бастадық, осылай бітті, өте қуаныштымын өзім. Квадроцикл ВАЗ көлігінің бөлшектерінен құралған. Қозғалтқышы АКА автокөлігінікі, қаңқасы қолдан жасалған, қорабын шыны талшықтан істеп бояған, көлемі 0,8, яғни қуаты 36 аттың күшіне тең. Оны құрауға тұңғышы бегарыс көмектескен. Жол талғамайтын көлік деп те саналады. Және де бұл ауыл шаруашылығына да немесе көптеген сондай бір орталықтан алыс жерлерде орналасқан ауылды мекендерге жақсы талымайтын көлік болып саналады. Бұның күші басқандай техникалардың қарағанда көп 2-3 есе артық. Соған өзіміз соған есептеп құрадық. Мұндай квадроциклдің нарықтағы бағасы 1 миллион теңге шамасында. Ерғаз Серікқазыұлы техниканы құрауға шамамен 250 мың теңгеден астам қаражат жұмсағанын айтады. Көргендердің арасында тіпті сатуға ұсыныс жасағандар бар екен. Ұсыныс болды, қанша тұрады, қаншаға бағалайсыз деген. Енді оны қазір мен енді ол туралы ойланған жоқпын, шын айтсам. Сатайын, осыдан пайда көрейін деп. Осылайша қарапайым көлік жөндеуші талмай еңбектенудің арқасында заманауи техниканы құрастырды. Ол бұл арқылы балалардың техникаға деген әуестігін арттыруға болатынын айтады. Ерғазы Сқақов болашақта су мотоцикл мен шағын катер сынды көліктер жасасам дейді. Арскүл Мадывасова, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Семейлік Рамазан Құсайынов Тайландта джиу-джитсудан өткен әлем чемпионатынан қос алтын медальмен оралды. Ол 10 маусым күні халықаралық ашық турнирде абсолюттік салмақта сайысқа түсті. Одан кейін Оңтүстік Кореяның Сеул қаласында джиу-джитсудан өткен Азия чемпионатында бірден 3 алтын медальді жеңіп алды. Айта кетерлігі, Рамазан спортпен 5 жасынан бастап айналысады. Оның бапкері әкесі. Өмірін спортқа арнау мақсатында чемпион институтты дене шынықтыру және спорт маманы бойынша бітірген. Осы уақыт аралығында ол грэпплинг күресі бойынша халықаралық кластағы спорт шебері және спорттың 5 түрі бойынша Қазақстан Республикасының спорт шебері атанды. Бүгінде чемпион күрестің аралас жекпе-жек, панкратион және грэпплинг бойынша Шығыс Қазақстан облыстық федерациясының бас жаттықтырушысы және президенті. Бүгінге осы. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.